Жаңалықтарымыз жалғастырамыз. Әуелі қызға да, кейін өлтіреді. Болмаса қаңғытып жібере салады. Әңгіме жеті қазынаның бірі саналған, ал қазір қадыры қашқан ит туралы. Атырауда осы тектес оқиға жиілеп кетті. Неліктен, неге? Көше кезіп жемтігін жолдан тапқан жануар турасын әріптесім Гүлфани Ерсайын айтсын. Қарасы көгі аласы. Кішісі мен үлкені тағы бар. Барлығы 110 ит. Бұрын соңды мұндай көбейтті көрмеген көзге қызығақ. Бірақ оның тамағы мен күтімін ойлау қорқынышты. Олардың бәрін екі адам жалдап отыр қазір. Олар тамақтарын береді. Арттарын жинайды, суларын береді. Менің жұмысым, менің міндетім көбінде және біздің қасымызда қыздардың Венера деген есім барып емдеу жағын көбін істеп тұр. Ауырып қалған иттерді емдеп, арттарын қарап, не істеп жүру. Бұл Мамутчар Жабасов. Ол қаңғыбас ит мысықтарға қамқор болған еріктілерге 2008 жылдан бері көмектесіп жүр. Міндеті иттерді емдейді, тәртіпке бағындырады. Бастысы сол өз ісінен бақыт табады. Әрбір емделген иттің емделгенін көргенде, тәуір болып жүріп кеткенін, тамақ ішкенін көргенде, ішінде қуаныштан кәдім сыртына шығып жарылып жататын. Сол сезімді сезейін деп, әрбір итке көмектескім келеді көрген сайын. Біреулер бар, кешегі уақытта осы звондаған кісілер бар, телефон соғып, қоңырау соғып. Кешірерсіз деген осы иттің бір жері жоқ болған, аяғы сынған, сонда иттерді алып кетеді деп айтты дейді. Мен айтам, оны кім айтты сізге десем. Сол айтып отыр кісілер дейді. Ал мен сонда уже атағым солай шығып кеткен. Нарман ден дұрыс итті алмаймын, тек аяғы сынған, белі сынған дәуір деп олған иттер. Мамандығы заңгер, бірақ сүйікті ісі осы. Тіпті үйінде де ауру иттер бар. Сырқат себебі әртүрлі. Ауруынан айықпайтындары да жүр. Бұл менің өмірімнің бөлшегі. Енді мәңгілікке осында қалады дейді кейіпкеріміз. Куәліктегі есімі Мамутчар, әйткенмен жергілікті халық оны қазақтың мұқашы деп атап кеткен. Я, бұл лева, ал бұл белуга. Екеуіне ұқсас бір зат, ол екеуі де міне көлік қағып кеткен. Сондықтан да міне белуганың бір аяғы, ал леваның артқы аяқтары осындай. Бүгінде екеуі де Мұқаш мырзаның қамқорлығында. Мұнда күшіктер де бар, сондай сүйкімді. Айта кетейік, атыраулықтар осы үйді іздеп тауып, Мұқаштың асырауға ит алады екен. Өйткені ол тәрбиелеген жануар қашанда сенімді серік болады деседі. Шындығы сол, иесі қандай болса, ол өсірген ит те дәл сондай болмақ. Гүлфани Ерсайын, Жарылғаш Алғасов, атырау арнасы.